Ғылым адамзат өркениетінің қозғаушы күші. Мыңдаған жылдық эволюциямызда бір тарихи кезеңнен екіншісіне өтуімізге себеп болған белгісіз әлемді тануға деген құлшыныс, қарапайым қызығушылық. Адам өзіне өзі сұрақ қою арқылы оның жауабын табуға тырысады. Тек бүгінгі күйбеңі таусылмас тірлікте соқтықпалы ғылымның жолын көбі таңдай бермейді. Өйткені ұшқыр оймен қатар құлаштаған арман керек. Бүгінгі бағдарламамызды елімізде тәрбиеленіп жатқан жас ғалымдар толқынына арнауды жөн көрдік. Өнер білім бар жұрттар, тастан сарай салғызды. Айшылық алшерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Бір жарым ғасыр бұрын ұлт ұстазы Ыбырай Жеркілген сол кездің бүлдіршініне жол көрсеткенде айтқаны тасқа басқандай орындалды. Контаминация бар сияқты болмайды. Контаминация бар сияқты деп ойлайсың ба? Альмира Жантуяқова мен Дәулет Айтымбаев болашақтарынан үлкен үміт күттіріп отырған жас ғалымдар. Қазір біреуі үшінші курста, екіншісі екінші курста тәлім алып жатыр. Мен жалпы ғылымға деген құштарлығым 9 сыныптан басталды. Мен BBC деген телеарнасынан адамның миы 7% ғана жұмыс істейді екенін көрдім. Содан бастап мен осыған таң қалдым. Неліктен тек ғалымдар ғана өзінің миын 7% ғана толық потенциалына қолданбайды деген ойдан бастап ғылымға деген құштаныс пайда болды менде негізі. Әр жаңаны білуге, көруге деген талпыныс Альмира Жантуяқованы осы күнге жеткізді. Бүгінде Назарбаев университетінің зерттеу тобының құрамында. Былтыр Бостон қаласындағы Массачусетс технологиялық институтында инженерия саласында жетістіктері бар жас ғалымдар арасында конкурс өтеді. Оның ішінде мысалы Гарвард, Оксфорд, Нью-Йорк университеті, осы Массачусетс технология институты өзі қатысты, осындай мықты университеттердің арасынан біздің Назарбаев университетінің тобы алтын медальға ие болды. Жалпы біздің жобамыз жер суларын алтываленді зиянды хромнан тазалауға бағытталған. Біз хламидомонас рейнхарди атты көк балдырларды генетикалық инженерлеп осы алтываленді карсиноген хромиумнан жер суларын тазалайтын биологиялық системаны құрадық. Жас зерттеушінің айтуынша, жер асты суларын тазартып пайдалануды адам баласы бұрыннан біледі. Әдетте химиялық әдістер қолданылады. Тек ол тәсілдер өте қымбат. Ал Назарбаев университетінің студенттері ұсынып отырған амал экологиялық таза әрі арзан. Алтываленті хром ол бүкіл әлемде бірінші зиянды элемент болып табылады. Және де біздің мысалы Ақтөбе, Атырау қаласында бізде хромтау деген хромтауда осы хром өндірісімен айналысатын қалаларда өте үлкен мәселе деп білеміз. Өйткені біз осы Ақтөбе қаласындағы Қазхром деген компанияға барып осы хромның мәселесі туралы жайында сұрадық. Олар бізге осындай мәселе бар. Сендердің проекттерің, негізі потенциалы бар деп осылай біз комментарий естідік олардан. Осындай Қазақстанда проблемамыз бар екен, бүкіл әлемде де осындай бір проблема бар екенін біліп, осы лабораторияда 15 кісімен және біздің Абдулла Мағбуб деген профессормен бәріміз жиналып, осы мәселені биологиялық тәсілмен шешуді мақсат қойдық. Біз, мысалы, проектте әртүрлі организмдерді қолданамыз. Бірақ ол организмдер өзі биологиялық тұрғыдан қауіп қатерлігіне байланысты 4 группаға бөлінеді. Солар 4 деген ол ең жоғарғы және қауіп қатерлі, мысалға СПИД деген секілді, Эбола секілді вирустармен айналысады. Ал біздің лаборатория тек қана бірінші деңгейде және де тек қана ауру туғызбайтын қарапайым организмдермен жұмыс істей аламыз. Жастар ел үшін маңызы жоғары болар жоба 4-5 жыл басталған екен. Топтың құрамында 11 студент болады. Әрқайсысы шамасын жеткеніне қарай өз үлесін қосуға тырысады. Бірақ ғылым деген 2-3 айда бола қоятын дүние емес екені аян. Топта болған үлкендеу курстың жігіттері мен қыздары бітіріп кетті. Тізгін қос студентке мұра болып қалды. Кедергілер болып тұрады. Олар мысалға
біз былтырғы жылы проектте жұмыс істеген уақытта шетелдерден біз өзіміз реагенттер тапсырыс береміз. Сол реагенттер, мысалы, шетелдердегі университеттерде 2-3 күнде келіп жататын болса, біз өзіміздің реагентімізді 6 ай бойы күттік. Ол, мысалға, Қазақстанның таможнясына келіп, сол жақта тексеруде көп уақыт жатады. Сол уақытты азайтатын болсақ, мысалы, кем дегенде, мысалы, бір ай болсын, одан да аз болатын болса, жақсырақ болады. Осы секілді кедергілерді жойылатын болса, біздің Қазақстандағы ғылыми даму өте тез бола түседі, деп ойлаймын. Ғылымның жолын қалап келгендердің бірі Дәулет Айтымбетов. Отандық ғылым саласы әлі де ақсаңдап кенжелеп тұрған білет. Қандай қиындықтарға тап боларында ұғады. Өмірдің өзі кедергілерден тұрады. Ал оның жанында бол, бір тарамы ғана, деп түсіндірді жас ғалым. Мен осы синтетикалық биология саласында қалғым келеді деп айта аламын. Өйткені түрлі бактериялар, біз мысалы әлемнің түкпір-түкпірінде ешкім көрмеген су астыларында, немесе осы вулкандардың арасында бір жерде бактериялар өте көп қой. Осы бактериялардың геномында неше түрлі-түрлі протеиндер, түрлі-түрлі өте қолайлы және өзіміз адамзаттың жақсаруына қолдан алатын протеиндер өте көп геномында. Бірақ оны ешкім білмейді, өйткені оның ол жерде ешкім бармаған, қарамаған, оны зерттемеген. Сондықтан мен келешекте өзім синтетикалық биологиямен айналысып, осы бүкіл Қазақстанда мысалы өмір сүретін бактериялардың барлығының геномын секвенстеп, және де оның ішіндегі протеиндердің рөлін, функциясын біліп, күнделікті өмірде қолданыла алатын системаға айналдырғым келеді. Біреу жер астының байлығын зерделемек болса, екіншілері ғарышқа самғап кетті. Бауыржан Әлжанов механик инженері. Космологиялық құрылғыны құрастырып жатқан ғалым. Мы планируем создать. Біз теңдесі жоқ телескоп құрастырып жатырмыз. Ол Алматыда орналасатын болады. Біздің жоба сәтімен жүзеге асып кетсе, онда ғылым үшін пайдасы көл көсір болар еді. Өйткені құрылғының өзі камералармен жабдықталады. Олар өзі кезегінде ғарыштағы процестерді, гравитациялық толқындардың әсерін түсіріп отырады. Гамма спектрлер деп аталады. Яғни ғарышта шағын планеталар тартылып, бірімен бірі соқтығысуынан жарық пайда болады. Ал жарық дегеніміз ол энергия. Біз сол қуаттың жерге әсері қаншалықты мықты, оны шаруашылықта қалай пайдалана аламыз, соны зерттеп жатырмыз. Жас ғалым бұл идея көршілес елдерді де қызықтырып отырғанын айтты. Ғарыштағы түрлі процестерді зерттеудің арқасында орбитадағы жер серіктер мен телекоммуникация құралдарына қандай әсер боларын аңғаруға болады. Новое поколение. Өскелең ұрпақ заманауи тілмен айтқанда диджитализацияланған, яғни цифрлы қоғамда өмір сүріп жатыр. Оларда тың идея көп. Аға буын ғалымдарға қарағанда, олар күн сайын жаңарып түрленіп жатқан технологияларды тез қабылдайды. Электронды ресурстарда ашық. Мәселен, қандай да бір механизмді құрастыруға жәрдем болатын шетелдік ғалымның мақаласын іздейтін болса, әп-сәтте алдында жатады. Ең бастысы ізденімпаздық керек. Ғалымдардың жаңа буынын тәрбиелеп келетін ұстаз, PhD докторанты. Еуропа, ақыш дейсіз бе? Азияның да ғылыми ортасында болып, қажетін сіңіріп, елге қайтқан зерттеуші. Өзі бас кезінде литиумды аккумулятор жасау бағытында зерттеу жүргізіп, артынша тәрбиелеу саласына ауысқан екен. Шәкірт демекші, ресми мәліметтерге жүгінсек, қазір елімізде 34609 магистрант бар. Дені Алматы мен Астанада. Шымкент пен Қарағанды да қалыспай келе жатыр. Докторанттарға келетін болсақ, олардың саны 3600. Көпшілігі Алматы мен Астанада шоғырланған. Бір таң қалдырған тек философия докторанты. Егерлердің саны 3490. Ал осыларға білім беріп, артынша ғылыми атағын қолына ұстатып жатқан білім шаңырағының саны 200-ге жуықтайды. Наука развита на высоком уровне. Ғылыми техникалық базасы жағынан шетелдік зерттеу ұйымдары бірнеше қадам алды. Қолда құрал жабдық барда ғылыммен айналысу жеңіл. Қазір үкімет ғылымға көңіл бөліп жатыр. Болашақта бұл шаруа өз ретін табады деп сенеміз.